Бәрекелді, құрметті көрімен қауым, Таңшолпан бағдарламасында қонақта жақында ғана шаңырақ көтерген жас жұбайлар, белгілі танымал актер тележүргізуші Бауыржан Сатов және әнші қыздарыңыз Альбина Шардарова. Қош келдіңіздер Таңшолпанға. Шайғасып, сұхбатпен бағдарламамызды ары қарай жалғастырайық. Керемет ән, әсерлі ән, сезімге толы. Альбина, сүйіктіңіз Бауыржанға арнайы жазылған туынды ғой. Жалпы бұрыннан бері осы шаңырақ көтергенде тұрмысқа шыққанда жұбайыма ән арнаймын деген жоспар бар ма едіңіз? Қалай болды? Тек жақын аз күн қалған кезде сондай ойыма сондай ой келді, неге ән арнамасқа, сондай естелік болып қалады ғой деп. Бауыржан, сіз қалай қабылдадыңыз енді бұл әнді? Негізі мен үшін бұл күтпеген бір тосын сый болды, өйткені тойдың алдында жаңағы жүргізушіні барлығын мен өзімнің жора жолдастарым барлығын өзім дайындадым, программамен барлығымен таныстырдым. Сөйтіп айтқан болатын, ешқандай тосын сый болмасын. Бұл ұзату тойдың алдында, е? Жоқ, үлкен тойдың алдында.
Сөйтіп ол жарайды бәке болды деді, сонымен қойдық. Енді мен барлық жаңағы программаны білем, өзім жаңағы жазған болатын, сөйтіп таныспын ғой деп емін еркін отырған. Сөйтіп ем жаңағы дос балам Бағдат деген той жүргізген. Сол тойдың ортасында бізді сахна төріне шақырды. Сіз аң таңсыз. Мен аң таңмын, ішімен жаңағы айтып отырмын да, Бағдат, мен саған айттым ғой, мен шақырма, бізбен ойын болмасын деп. Сол кезде тосын сыйыңыз бар деп, Альбинаның осы әнін естіген кезде, мен ішімен қатты таңғалдым. Қалай әсер ететінімді білмедім, қалай қабылдайтынымды білмедім, қалай... Білмеймін, бір сәтте аяқ астынан бір жерді жоғалтып алғандай болды. Өте жақсы тосын сый болған сияқты, менің ойымша. Енді бұл ән аз уақыттың ішінде көпшілік арасына кеңінен таралып кетті, байқауымызша. Тіпті өзге қыздар да өздерінің сүйіктілеріне арнап айту үшін арнайы әннің минусовкасын сізден сұрап жатыр екен. Негізі олай болады деп ойлаған жоқпын. Бірақ қазір барлығы, тіпті тойларында тек қана сол әнге махаббат вальсін билеп жатыр екен, күнде видеолар жібереді. Барлығын қарап отырам. Жалпы той қалай өтті енді өзі, Бауыржан? Той, енді мен өзім қалай өткен байқап үлгермедім, өйткені барлығын өзім ұйымдастырғаннан кейін жаңағы уайымдаймын, дастарханда қандай тағам түрі бар, неше салат түрі бар, жаңағы сол біздің тойда өнер көрсеткен өнерпаздар уақытымен келді ме екен деген майда шүйде сұрақтар менің жаңағы ойымда болды. Анау пультта отыратын музыкант, жаңа диджей дейміз ғой, соның өзі жүргізуші айтып отқан кезде соған тиесілі музыкасын қойып отыр ма екен дегенде әр нәрсеге мен жаңа алаңдап отырдым. Бұл енді уайымның бір түрі шығар. Содан кейін мен қалай өткенін былай байқамадым. Тек қана менің кішкентай өзімнің білетін, жаңағы өзім ұйымдастырғаннан кейін барлығы сол жоспар бойынша болу керек деген ғана ой болды. Жалпылай қалай өткенін мен байқамадым, бірақ енді қонақтар айтады. Альбина, сізге ұнады ғой деймін, иә? Өте ұнады. Тойдың өту барысы жақсы. Жалпы жақсы пікірлер көп деп айтылды ғой. Енді мынандай сұрақ, Бауыржан Сатовқа тұрмысқа шыққан Альбина Шардарова, Шардарова болып қалды ма, әлде Альбина Сатова ма? Шардарова болып қалдым. Бірақ әлеуметтік желіде парақшаңызға Сатова деп жазып қойыпсыз, неге? Мен көңілімнен қараған ғой шын. Бауыржан Сатовтың жары екенімді білсін деген сияқты оймен жазып қойдым. Басқа жігіттер жазбасын деген. Жақсы, жақсы. Енді жазды қорытындыладық. Жаздағы негізгі жаңалықтардың бірі енді сіздердің шаңырақ көтерулеріңіз болды ғой, иә? Ал енді күні кеше алғашқы қоңырау соғылды мектептерде, бүгін алғашқы сабақ күні мектептерде басталып кетті сабақтар. Сіздер енді осы орайда сұрасақ, мектепте қандай оқушы болдыңыздар? Жақсы оқыдыңыздар ма, әлде бұзықтық жасадыңыздар ма? Екеуіңізге де ортақ сұрақ, Бауыржан, сіз бастасаңыз. Енді біріншіден барша көрермендерді жаңа оқу жылымен құттықтаймын. Ал біз мектепте оқыған кезде енді мен бір тәрбиелі оқушы болдым деп айта алмаймын. Біз енді бұзықтықта жасадық, сабақтан да қашып кететін кездеріміз болған. Апайларымыздың жаңағы дәптерлерін журналды тығып қойып, журналды алып, оның орнына өзімізге мысалы бір жаман баға тұрса, ана өшіріп, оны өшіргішпен әдемілі білдіртпей, орнына басқа бір баға қойып. Бұзық болған екенсіз сонда сіз? Біз бұзық болдық қой енді балалықша. Ал Альбина, сіз? Қыз бала болғаннан кейін үлгілі оқушы болмаң деп айтқан ұят шығар. Үлгілі оқушы болдым, сабақты жақсы оқыдым да, бәрі 5 деп айта алмаймын. 4 мен 5-ке оқыдым. Қолдан келгенше тырыстыңыздар. Қоғамдық жұмыстарға қатысып, иә, жақсы оқушы болдым деп айтамын. Жақсы. Енді қайтадан өнерлеріңізге қатысты сұрақ қойғым келіп отыр. Бауыржан, бүгінде танылып қалған актер, сіз танылып келе жатқан жас әншісіз. Екеуіңіз отбасын құрғаннан кейін енді отбасылық дуэт бола ма деген сұрақ туындайды кез келген адамда. Бауыржан, сіз жалпы әнге қалайсыз? Бірігіп ән айтуға Альбинамен. Бауыржанға айтқан болатынмын осы жайлы. Мен маған Альбина айтты, сосын көрермендердің, оқырмандардың да арасынан сондай ой пікір білдіргендер болды, бірақ шыны керек мен бір рет ән айтып көрдім, тырыстым. Менің бір әнім де бар. Жазылған, авторы. Жазылған. Енді біз бұрын қасымдағы жора жолдастарымызбен ән айтып, Тәуекел Мүсілім олда ән айтқан болатын кезінде. Гастрольге шығып. Гастрольге шығып.
бір әнмен барып концерт беріп қайтында, содан кейін түсіп. Бір әнмен гастрольге шығып жүрген сіз мықты екенсіз негізі. Жоқ, бір әнмен болған кезде біздің көп адам болды. Ұжым болды, иә. Ұжым болды. Ол жерде жаңағы Айдарбек Рысбек бар, жаңадан құрылған топтар болды, көп болды. Соның арасында әшейін барлығы айтып жатқан кезде мен ортасына шығып, әшейін бір ән айтып кеткен уақытым болған. Содан кейін мен түсіндім, ән айту ол бұл бөлек өнер. Ол жаңағы кез келген адам келіп, оны әнші болам деп айта берсе, ол да дұрыс емес. Әркімнің өзінің бір жаңағы таланты болатын шығар. Сонымен айналысу керек дедім де, әншілікті мен тастадым. Көбісі айтады, енді Альбина Шардарова, Бауыржан Сатов деген бір дуэт болса дейді, Қуандық екеуін көрген кезде барлығымыз қуанатын едік деп, көбісі Қуандықпен болар ма еді деп, жаңағы Қуандыққа тұрмысқа шығатын ба еді деп көбісі айтып жатыр. Мен айтамын да, енді бұл енді басымызға жазған, маңдайымызға жазғаны. Дегенмен енді бәрі мүмкін ғой, алдағы уақытта дуэт құрылып жатса, біз таң қалмаймыз. Бауыржанды әлі көндіруге тырысып көріңіз, Альбина. Біздің сұхбатқа берілген осылай уақытымыз қысқа да нұсқа аяқталды. Таңғы уақыттарыңызды бөліп, біздің эфирімізге келгендеріңізге көптен көп рахмет, алғысымызды білдіреміз. Жас отбасысыздар, бақытты болыңыздар, жұптарыңыз жазылмасын. Рахмет сіздерге. Сіздерге де рахмет. Құрмет көрермен қауым, Таңшолпан бағдарламасында қонақта болған белгілі танымал актер Бауыржан Сатов және Бауыржанның жұбайы Альбина Шардарова әнші қыздарыңыз. Алматы студиясы бүгінге осы тұстан өзінің жұмысын аяқтайды. Жалпы Таңшолпан бағдарламасы да аяқталуға жақын, сондықтан сөз тізгінін астаналық әріптестеріме беремін. Астана, кезек сіздерде. Рахмет.